Ассалаумағалейкум достар. Бүгінгі сабағымыз стратегия құру сабағы. Стратегия деген бұл өте маңызды және де өте мұқият қарауымыз керек біз бұл сабаққа. Бұл негізі стратегияңыз дұрыс болмаса, одан ары қарай жұмысты жасауымыз да дұрыс емес болады. Сол үшін де стратегияға әсіресе қатты бір зерттеу жұмыстарына, бір маркетинг жұмыстарына біздің бір мақсатымыз өз бизнесімізді өзіміздің бір нақты істейтін бір стратегияны құрып үйрену. Біздің жобаларымыздың негізгі элементтерін талқылаймыз, және де ол сіздерді қалай сәттілікке алып келеді, немесе қалай мені сәттілікке алып келді. Мен өзімнің жақын арада кит кәсіпкерлер қауымдастығында бір стратегия жасаған болатынмын. Соны Word-пенен сіздерге образец ретінде салып қоятын боламын. Ол жердегі инструменттерді қалай пайдаландым деген сияқты бәрін салып қоятын боламын. Бүгін біз не өтеміз? Бүгінгі сабақта бизнес жоспарлардың негіздерін құру. Бұл өте бір жәнегі стратегия құруға керекті дүниелер. Стратегия мен бизнес жоспар деген екеуі бір-біріне пересекаться ететін тақырып болғаннан кейін, бір-біріне жақын тақырып болғаннан кейін, основной жәнегі стратегия жақта боламыз. Кәсібіңіз үшін нақты стратегияны қалай құру керек, қалай анықтау керек. Және де бизнес жасаудағы қадамдарды қалай жоспарлау керек деген сияқты дүниелерді айтатын боламыз. Бизнес жоспардың маңызы, бизнес жоспар бұл сіздің идеяңызға қағаз бетіне түсіріп, оны жүзеге асырудағы жолындағы бағдарлама. Қағаз бетіне, былайша айтқанда, сіздің ойыңыздағы, миыңыздағы нәрселердің бағдарламасы. Ол сізге бағыт-бағдар көрсететін болады. Мақсаттарыңызды айқындайды, және де қажетті ресурстарыңызды қайдан аласыз, және де оны қайда жұмсайсыз, соны көрсететін болады сіздерге. Ал стратегияны анықтау дегеніміз, өз кәсібіңіздің стратегиясы үшін нарықтық зерттеулер жүргіземіз. Таргеттен, аудиториядан, және де басқа да бір қоғамның жәнегі бір мәселесін шеше алатын дүниелерді анықтайтын боламыз да. Мен мысалы ең бірінші біз мына сұраққа қатты жауап беру керек бізде. Не үшін тұтынушы сізді таңдайды, именно сізді? Бұл үшін бізде мынандай бір инструмент бар, модель радар деген. Орысша MBA-дің сабақтарынан келген нәрсе. Біз нақты қандай кітап оқу керек екенін, целый мынандай кітапты мен сіздерге жіберіп қоятын боламын. Сол кітапты оқысаңыздар, сол жерден толықтай осы жәнегі сабақты үйренетін боласыздар. Осы модель радар деген жерде жылдамдық, качество, надежность, экономичность, адаптивность деген сияқты осындай бір 5 критерий бар. Осы критерийлардың қайсысы арқылы сізді клиент таңдайды екен? Осыған сіз нақты жауап беру керексіз. Сіздің өніміңіз тұтынушының қандай сұрақтарын жауап жатыр? Ең бірінші, былайша айтқанда, бұл сала таңдау, өзіңіздің бір өніміңізді анықтап аласыз ғой. Содан кейін стратегияны жасаудағы ең маңызды нәрселердің бірі, ол анализ микросреды деген нәрсе бар, орысша айтқан кезде. Бұл өте үлкен PESTEL деген отчет. PESTEL деген отчетты сіздерге айтатын болсам, бәлкім сіз нарықта мебель сатасыз. Содан кейін PESTEL дегенің ең бірінші әріпі, P әріпі, бұл экономикалық, мысалы, политический жағдайын зерттейміз. P деген политический жағдайда қалай? Бұл мемлекетпен рұқсат берілген салама деген сияқты. Бұл обязательно лицензия жасау керек па? Жәнегі мемлекетте бір тұрақтылық бар ма деген сияқты. Осындай бір PESTEL-дің жәнегі ең бірінші бәріміз білеміз, мебель саласында ондай ограничениялар жоқ. Значит, біз одан өткетеміз. Келесісі экономикалық факторлар. Экономикалық қандай факторлар болуы мүмкін? Мысалы үшін, сол мебельный салада, мысалы үшін, немесе менің электроника саламда Қытай қалай влиять етіп жатыр? Мысалы, Қытай бізге электрониканы, кәдімгідей электроника деген экспортный товар болған соң, импортный товар болғаннан кейін, Қытай оған кәдімгідей влиять етіп жатыр, Қытайдан келген товарлар. Сол үшін де біздің былайша айтқанда маржамыз өте кішкентай 5%-ке дейін даже бір өте төменге түсіп бара жатыр.
Енді ойлаңыз, ол жақта адамдардан өте үлкен ресурспен келеді. Олардың мүмкіншіліктері өте көп. Ол нарыққа 4 жыл бойы 0 теңгемен саталады. Не үшін? Или вообще минусқа түсіп те саталады да, үлкен ақшамен кіргеннен кейін. Олардың басты мақсаты нарықтан тазалап тастау басқаларды. 4-5 жылда басқаларды тазалағаннан кейін, олар 4-5 жылдан кейін ала жазса өздерінің сатқысы келетін, көргісі келетін пайдасын көре береді. Сонда сіз нарықта сіздің ойлап тұрған салаңыз қалай влиять етіп тұр? Сіз конкурировать ете аласыз ба деген сияқты. Бәлкім біздің Қазақстанда шығатын бір өніммен айналысасыз. Сүт шығарасыз, алма егесіз, бәлкім бір қазақстандық бір өнім, производство бар болуы мүмкін. Онда сіз экономикалық жағдайға влиять етпейсіз. Онда, наоборот, преимущество сізде, сырье сізде, басқасы нәрсе сізде деген сияқты. Сол сияқты, мысалы, даже инфляция, девальвация деген сияқты нәрселердің бәрі сіздің өніміңізге влиять етуі мүмкін. Бұл экономикалық фактор. Келесі ары қарай түсейік. Пестелдің S деген әрпіне келіп отырмыз. S деген әрпі бойынша жалпы халықтың жағдайы қандай? Ол төлей ала ма сондай ақшаны? Бәлкім бір өнімді сіз бір 10 миллион деп қойып алдыңыз, халықтың жағдайы мысалы 10 мың теңге болуы мүмкін, или 100 мың теңге деген сияқты. Сол ақшаны төлей ала ма, ондай өнімді ала ма? Сол жерде сіз жаңағы халықтың жағдайын бәрін зерттегеннен кейін, келесі технологический факторды зерттейміз. Одан кейін барып, осы жерде бірнеше сұрақтар бар. Пестел деген сұрақтан біз сіздерге бәрін жіберетін боламыз. Өздеріңіздің жаңағы стратегияларыңызды жоспарлау кезінде осындай бір дүниелерді мән беріп қарағандарыңыз дұрыс болады. Және де тағы да айтатыным, стратегияны зерттеу кезінде мына анализ микросреды деген нәрсе бар. 5 сил Портера деген. Ең бірінші сіздің поставщиктарыңыз кім? Осыны анықтап аламыз. Және де сатып алушыларыңыз кім? Оны да анықтап аламыз. Сіздің нарықтағы конкуренттарыңыз кім? Потенциальный конкуренттарыңыз. Және де сіздің товарыңызға арналған заменительдер бар ма екен? Соны да анықтап аламыз. Заменитель дегеніміз не нәрсе? Бәлкім сіз жәнегідей тура сол мебельді сатасыз, я? Ол мебельдің аты, білмеймін, Икея болуы мүмкін, бренд. Бірақ дәл сондай диванды қазақстандық адамдар да шығара алады ғой, немесе Қытайдан да кіре алады. Тура түрі ұқсайды, дизайны ұқсайды, бәрі де ұқсайды, бірақ бағасы 5 есе төмен деген сияқты. Шығара ала ма? Шығара алады. Сол жәнегі ана товардың заменителі болып кіреді. Сол сияқты, мысалы қазір мына көлік нарығын қарап тұрсаңыздар, кезінде немістердің көліктері 100 миллиондап сатылатын еді. Ол керемет сатылатын еді. Біз 30 миллионнан басталады, 100 миллион арасында. Қазір қарап тұрсаңыздар, Қытайдан көліктер кіріп жатыр. 7 миллион теңгеден 30 миллион теңгенің арасында. Бірақ беріп тұрған функционалы ішіндегі сол немістердің көлігі сияқты. Сол үшін не? Бұл келген тауарлар, бұл келген өнімдер, бұл товарозаменительдер. И сіз осындай нәрсені аса мән беріп өздеріңізге жәнегідей зерттеулеріңізге қосу керексіздер. Одан кейін ала жазса, SWOT деген бір анализ бар. SWOT деген анализ, ол өте қарапайым, нақты, дәл сізге керек қарапайым анализ. SWOT деген анализді біз аламыз. Жәнегі мебель саласына мысалы салып көретін болсақ, бұл жерде сіздің S деген, бұл сіздің мықты тұстарыңыз. Сильная ваша сторона деген. Өзіңіздің мықты тұстарыңызды жазып аламыз. Біз нарықта екі-ақ нәрсемен конкурировать ете алады екенбіз. Ең біріншісі уникальность. Сіздің товарыңыз бір ерекше болу керек те, басқалардан қарағанда. Егер де ерекшелене алмайсыз ба, онда бағамен конкурировать етуіңіз мүмкін деген сияқты. Әрине, бағамен конкурировать ету деген ол ең жаман стратегияларға жатады. Сол үшін өзіміздің ерекшелігімізді іздейміз. Өзіміздің ерекшелігімізді іздеу деген сол жәнегі SWOT анализбен жасалады, және де бір таблицамен жасалынады. Қазір SWOT анализдағы ең мықты тұстарымызды жазып алайық. Одан кейін басқа конкуренттарға қарағанда әлсіз тұстарымызды жазып аламыз. Одан кейін
нарықтың мүмкіншіліктері және де нарықта бізге угроза, мысалы бір қатер төніп тұрған болса, осы нәрселерді жазып алайық. Осы арқылы біз өзіміздің мықты тұстарымызды, әлсіз тұстарымызды ажырататын боламыз. Одан кейінгі келесі, осы свот анализдің жазып болғаннан кейін, оны таблицаға салып оценка жасау керек біз. Таблицаға салып оценка жасаған кезде өзіміздің жәнегі мықты тұстарымызды ажыратамыз. Мықты тұстарымыз. Біздің бәлкім мебельдің материалы бір керемет шығар бізде. Мынандай түсі әлі жоқ шығар Қазақстанда. Мынандай модель жоқ шығар деген сияқты. Бәлкім сіз штор сатасыз. Керемет мынандай шторлар сатасыз деген сияқты. Енді кез келген, мысалы қызметтің түрін сатуыңыз мүмкін, услугалармен байланысты. Бәлкім сіз керемет бір жақсы бір услугада бір бухгалтер боласыз. Сіздің беріп отырған услугаларыңыз бухгалтериядағы басқа бухгалтерский конторалар жасамайды. Дәл сіз ғана сондай бір мүмкіншіліктерді беріп отырсыз. Сіздің былайша айтқанда артықшылығыңыз бар. Сол бәлкім сіз оны аяғына дейін апарған қаншама кейстарыңыз бар шығар. Осы конкурентный преимуществоңызды өзіңіздіктен анықтап алған кезде, өзіңіздің әлсіз тұстарыңызды анықтау үшін осы бір мынандай бір шкалаға салып оценка жасауыңыз өте маңызды. Бұл жерден не аламыз? Бұл жерден не аламыз? Ценность дейді ғой, құндылық. Сіздің конкурентный преимуществоңыздың ішіне құндылықтар аламыз. Бәлкім бір 3 мықты құндылықтарыңыз бар, басқа адамдарда жоқ. Осы құндылық сіздің целый компанияңыздың нарықта не үшін болу керек, және де тұтынушының қандай проблемасын жауып жатыр деген сұрақтың жауабы келеді осы арқылы. Осы құндылықтар арқылы сіздің бір компанияңызды бір біріктіретін бір үлкен бір миссиясы пайда болады. Сол миссиясын жәнегі стратегиясын біріктірген кезде, былайша айтқанда, сіздің компанияңыздың одан ары қарай бару керек шақтары шығады. Сонан кейін осы жоспарды, толықтай зерттелінген жоспарды сіз уже өзіңіздің жұмысшыларыңызға қарапайым тілде, түсіндіретін тілде жазып шығасыз. Бұл стратегиялардың бәрі в основном өзіңізге керек. Бұны стратегияны біреуге жаздыра салам, бизнес жоспарды кімге жаздыра салам дегенін ол келмейді. Кәсіпкер ретінде бұл нәрсеге серьезно қабылдап, осознанно есептеп, бәрін қаншалықты қиын болса да, білемін қиын, цифрлармен жұмыс жасау қиын, осындаймен көп информациямен жұмыс жасау қиын. Қанша қиын болса да, ой елегінен өткізіп, өзіңіздің бойыңыздан өткізбейінше, сіз өз салаңызды соншалықты деңгейде түсінбейтін боласыз. Нарықты түсінбейтін боласыз. Өз клиентіңізді, тұтынушыңызды ешкімді түсінбейтін боласыз. Өзіңіз түсінбеген кезде, онда инвесторлар сізге ақша бермейтін болады. Сіз білу керексіз. Инвестордан берген ақшасын қайда жұмсай алатыныңызды, және де оны сіз қалай көбейтетініңізді деген сияқты осы жолдарды сіз білген кезде ғана сізге ақша келе бастайды. Егер де сізде сол сұрақтың шешімін таба алмайтын болсаңыз, онда сізге арыздық келмейтін болады. Алла тағала да бізге өзіміздің көтере алмайтын жүгімізді бермейтін болғаннан кейін жауапкершілікті өзіңізге алып, стратегияны толықтай өзіміздің жазып шығуымыз өте маңызды. Алла тағала сіздерге берекетін берсін. Шаблондарды салып қоятын боламын. Сол шаблондармен жұмыс жасап, сол шаблондарды ой елегіңізден өткізіп бекітеміз.